мұнша шешен болдың неге, күй толған көкірегің шежіреме, сыр қозғап ғасырлардан жөнелесің саусағым, тиіп кетсе ішегіңе деп Қасым Аманжолов жырлағандай, қазақ халқы үшін домбыраның, ұлттық музыканың орны қашанда ерекше. Ашық аспан домбыраның күмбірі, сүйсінген тыңдарман, бұл домбыра пати. Еліміздің әр облысында ұйымдастырылып жатқан шара нағыз қазақ домбыра деген атпен Алматы қаласында өтті. Елбасының жарлығымен Қазақстанда шілде айының бірінші демалысы, яғни биыл ол бірінші шілдеге тап келіп тұр. Бірінші шілде күні ұлттық домбыра күні болып жарияланды. Сол себептен де біз осы Алматы қаласында жастардың басын біріктіріп, осы кішігірім, осы домбыра пати деп жатады жастардың арасында, сонда бір шараны ұйымдастырып отырмыз қалалық арматта. Бұл да бір жастарды ұлттық мәдениетке тарту, ұлттық дәстүрімізді, ұлттық күйімізді насихаттау. Домбыра патиге жиылған жастар күмбірлетіп, күй шертті, әуелетіп, ән де айтты. Сондай ақ саз аспабының сүйемелдеуімен ән де шырқап, көпшіліктің құлақ құрышын қандырды. Ұйымдастырушылардың айтуынша шараның аудиториясына шектеу жоқ. Қатысамын деушілерде алдымен ниет, одан кейін домбыра болса жеткілікті. Бұл жолғы домбыра патидің ең жас қатысушысы 11 жасар Әзиз Нұржігіт болды. Ол аға әпкелерінен қалмай кез келген күйді шебер орындады. Осы жерге анаммен, қарындасыммен және де әпкеммен келіп отырмын. Осы жерге осындай шара болып жатқанын естіп өзім келдік осы жерге, өзіміздің үлесімізді қосайын дедік. Осы домбыра шертуді үйреткен ағайларым, апайларыма үлкен алғысымды айтамын. Қалай біріктіріп деген сұраққа біз тек қана қазіргі таңда енді дамыған заманда әлеуметтік желілерді қолданып, сол жерге арнайы хабарламалар жазып, мына артымызда тұрған жастардың барлығы өз еркімен бір-бірінен естіп, осы ұлттық домбыраны насихаттап, күйімізді дәріптеу үшін жиналған жастар. Осылайша Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен Жас қадам жастар қоғамдық бірлестігі ұйымдастырған шара домбыраның күмбірін естіп келген көрерменге керемет көңіл күй сыйлады. Ұлт мәдениетінің мәйегі болған қара домбыраны қалай насихаттасақ та жарасады. Өйткені домбыра қазақтың атадан балаға аманат еткен асыл мұрасы.